Кызылордада республикалык өрт сөндүрүү куткаруу спорту боюнча жазгы чемпионат басталды. Сайыска элибиздин бардык өңүрүнөн 18 ерлер жана 14 айылдар командасы келип отур. Кыйын-кыстау сәтте абжил кыймылдайтын 300-дөй куткаруучу улуттук курама сапына енүү үчүн бар өнөрлөрүн көрсөтүп жатыр. Назар Қатысушылар өз ісіне тек спорт ретінде қарамайды. Жарыста төккен тер, сын сағаттарда адам өмірін сақтап қалатынын құтқарушылар жете түйсінеді. Сол себепті шиелік өрт сөндіруші Еркін Әбдібек әр жаттығуға жауапкершілікпен қараймыз дейді. Өртке болмаса адам құтқаруға барған кезде әр бір секунд адамның өміріне маңызды, бір секундта бір адамды құтқаруға болады. Сол себепті осы спортта 2015 жылдан бастап дайындалып келе жатырмын. Түрлі кедергілері бар 100 метрлік жарыс жолағын құтқарушылар норматив бойынша 16 секундта бағындыруы тиіс. Әзірге рекорд атыраулық спортшыға тиесілі. Оның көрсеткіші 15.3 секунд. Жарыс негізі 6 тамызға дейін жалғасады. Сондықтан өзге спортшылардың рекорд жаңартуға мүмкіндігі мол. Аузымен құс түстеген желая қыздарда жарыс көрігін қыздырып ақ жатыр. Жалпы әйелдер құрамасы әлемдік аренада үздіктер қатарынан көрініп жүр. Ұлттық құраманың белді мүшесі елордалық Ару Арина бүгін жеке рекордын жаңартып, 100 метрді 16.186 секундта жүгіріп өтті. Әйел адамға деген енді осы спорт кішкене қиындау болады, бірақ та ол өте қызықты спорт және біз үшін жылдамдық керек, ең бастысы өте тез жүгіру керек және сол уақытта сенің күшің болу керек. Бүгін осы спортта ең қиыны ол ауа райы болған. Өйткені күн өте ыстық. Ертең мұнараға шабуылдау 2-4 этажға, 3-ші күні өрт сөндіру эстафетасы дейді 4-тен 100 метрлік және ең соңғы күні жаңағы пожарный мотопомпадан су беріп жаңағы мешенге 4-ші жаттығуды өткіземіз. Сыр бойында өткен жарыс үздіктері іріктеліп алдағы қыркүйекте Өзбекстанда өтетін 17-ші чемпионатта ел намысын қорғайтын болады. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарабжин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, хабар 24.